Оралда инсульт орталығында жыл басынан 300-дей науқасқа көмек көрсетілген. Мекеме өткен жылдың соңында ашылған болатын. Заманауи жабдықтармен жарақталған ауруханада науқастардың өміріне араша болуға мүмкіндік мол. Жұрт алаңдатқан кеселдің алдын алу мен емдеу ісінің мән-жайы туралы тілшіміз баяндайды. Қалалық жедел жәрдем стансасына әр ауысым сайын 500-ге тарта телефон қоңырауы шалынады. Мұндай шақыртулардың дені жол апаты мен өзге де жағдайлар кезіндегі жарақаттануларға байланысты. Өкінішке орай соңғы жылдары жүрек қан тамырлары ауруына шалдыққандар қатарының артуымен оның жастар арасында да кең таралуы байқалып отыр. Олар үшін алғашқы медициналық көмек сол инсульттік орталыққа жетер жолда жасалады. Монитор пациента. Біздің реанимобил көлігіміз жаңа қондырғылармен жабдықталған. Мәселен, мына дефибриллятор науқастың жүрегі тоқтап қалатын шұғыл жағдайларда қолданылады. Белгіленген көлемде жинақталған қуатты науқастың денесіне тарату арқылы жүректің қайта соғып кетуіне жол ашамыз. Бұл аппаратты күнделікті жұмысымызда қолданған кездеріміз аз емес. Инсульт белгілері бар науқасқа алғашқы сағаттарда көрсетілер көмектің маңызы орасан. Бұл ретте жедел жәрдем стансасына сатып алынған су жаңа 9 реанимобил көлігінің тиімділігі зор. Ал инсультті орталыққа жеткізілген науқас бірден компьютерлік томографияға түсіріледі. Привозят их к нам на компьютерный томограф для того, чтобы науқастың жағдайын 1 минуттың ішінде анықтаймыз. Алынған қорытындыны невролог дәрігерге береміз. Ол әрі қарай тиісті ем шарасын жасайды. Күніне 10 шақты науқас осы компьютерлік томографияның көмегіне жүгінеді. Инсульт орталығы аурухананың неврологиялық бөлімшесін қайта жасақтау негізінде құрылды. Науқастардың тәулік бойы ем алуына мүмкіндік бар. Квартал бойынша біздерде 201 науқас өтті. Соның 46-сы геморрагиялық инсультпен, 8 ауру біздерден осы жерден тіке нейрохирургияға аударылып, жаңа ота жасалынды миларына. Орталықта невропатолог, нейрохирург және рентгенолог мамандар жұмыс істейді. Олар еліміздің және шет мемлекеттердің алдыңғы қатарлы клиникаларында білімін жетілдірген. Қазіргі біздің үкіметтің саясаты Қазақстан халқының жасын ұзарту ғой. Ол үшін денсаулығын жақсарту. Көбіне білмейтін еді мына неде осы больницада өте жақсы аппараттар бар екен. Кеше келгенде томографияға түсірді. Томографияның жаңағы өзінің қандай ауруымен қандай себебін тауып алды, соған бүгін айтып жатыр. Соған өзім жақсы дәреже қуанып қалдым соған. Жаңадан іске қосылған инсульт орталығы функционалдық диагностика, рентген, ультрадыбысты зерттеу қызметі және зертханамен қамтылған. Қарқынды терапия палатасы мен инсульттік науқастарды қалпына келтіру бөлімшесі жұмыс істейді. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Мырзағалиев, Оралдан.